адамның есте сақтау қабілеті тылсым дүние. Бұл үрдістің қалай іске асатыны тоқ зерттелмегенін сіз білесіз бе? Мы кейде бізге керекті ақпараттарды ұмытып қалып жатады. Дегенмен бұл қабілеттерді дамыта аласыз. Мыйда адамның бошық еттері секілді оны жаттықтырмасы әлсіз болады. Мәселен, ғалымдардың зерттеуінше таңертең 30 секунд бойы көзіңізге жаттығу жасап тұрсаңыз, есте сақтау қабілеті 10%-ға жақсарады. Ендеше таңғы хабар ұсынған есте сақтау қабілетін тұрақтандыратын 6 қарапайым әдіс тәсілге мән беріңіз. Жаңа нәрсе үйрену. Жатты жақсарту үшін оны жаңартып, жиі пайдаланып отыру керек. Мәселен, жаңа би, ойын, тіл, жалпы жаңа бір нәрсені үйреніңіз. Өзіңізді қызықтыратын саланы зерттеу керек. Белсенді болып, жаңа қабілеттерді дамытылмаңызды. Әсіресе шет тілдерін меңгерудің есте сақтау қабілетін жақсартуға қосар үлесі зор. Ұйқыны қандыру керек. Беркли университетінің ғалымдары жас үлкен адамдардың есте сақтау қабілетін зерттеген. Жақсы ұйқы есте сақтау қабілетінің кепілі. Күнделікті адамға 8 сағат ұйықтау керек. Ақпаратты есте сақтап қалудың ең жақсы жолы ұйқы алдында оқу. Ұйқы барысында ақпарат өңделіп, жадта сақталып қалады. Спортпен шұғылдану. Миннесота университеті профессоры Дэвид Якобсының зерттеу қорытындысы бойынша жас кезінде жаттығуларды жиі жасап тұратын адамдардың басқа адамдарға қарағанда есте сақтау қабілеті жақсырақ екені анықталды. Жүзу, жүгіру және басқа да спорттық белсенділік ми жұмысын жақсартады. Бұл жаттығу миға келетін қанның көлемін арттырады. Дұрыс тамақтану. Адамның миы энергия аз қорытатын болса да энергетикалық тамақтарды көп қажет етеді. Көк шай, жаңғақ, балықтар, зәйтүн майы есте сақтау қабілетін арттырады. Сол себепті осы азық-түлікті пайдалану керек. Бастысы дұрыс тамақтану рационын құлуда әдетке айналдырыңыз. Медитация. Медитация қазіргі уақытта кең таралған, бірақ танымалдылықтан бөлек шынайы көмегі бар. Медитация біздің жүрек қағысымызды және қанның келуін арттырады. Екіншіден өзіңді тануға мүмкіншілік береді. Үшіншіден стрессті азайтып, терең демалуды үйренуге болады. Өз кезегінде мидың жұмысына оң әсер етеді. Сурет салу. Бос уақытта болмаса хобби ретінде сурет салу есте сақтауды жақсартады екен. Ғалымдардың айтуынша суреттің сапасы мен көркемдігі маңызды емес. Бастысы сурет ойды тынықтырады дейді. Ойдың тынығуы есте сақтау қабілетін жоғарылатады. Адамның есте сақтау қабілеті тұрақты бола бермейді. Уақыт өте келе нашарлап, ұмытшақтыққа әкеліп соқтыруы да мүмкін. Есте сақтау қабілетін жақсарту туралы пайдалы кеңестер жетерлік. Сондай-ақ сөз жұмбақтар, ойша санау, логикалық сұрақтарды шешу, өлеңдерді жаттау, миды жұмыс істетуге арналған ең тиімді әдістер болып саналады.